Жалғастырамыз. Індеттің күшеюіне байланысты ұжымдық намазға уақытша шектеу қойылды. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте Атырау облысының бас имамы Алтынбек Ұтысханұлы мәлімдеді. Сондай-ақ кездесуде қандай мәселелер сөз болды? Сенбі, жексенбі күндері мешіт ашық бола ма? Бас имам қандай халыққа үндеу жариялады? Бейне материалда толығырақ. Ауырып еміздегенше ауырмайтын жол іздеген дұрыс. Бас имам брифингті осындай үндеумен бастады. Індет өршіп тұрған уақытта сақтық шараларын қатаңдату қажет. Мұндай ауыр аурулар тарихта болған. Бұл туралы пайғамбарымыз Мұхаммед оба болған жерге бармаңдар. Егер оба шыққан жерде болсаңыз, сол жерде қалыңдар деп өсиет еткен. Сондықтан сақтық шараларын сақтау шариғатта да ескертіледі. Алла Тағала қасиетті Құран Кәрімде өздеріңді өз қолдарыңмен қауіп-қатерге тастамаңдар деп ескерткені бар. Яғни кез келген адам кез келген аурудан кез келген індетке барып өзі соқтықпау керек екендігін, сол арқылы өмірден өтіп кетуіне сол індет себеші болмау керек екендігін жеткізіп отыр. Ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадисінде кез келген дерттің шипасы бірге, яғни емделетін жолдары бірге жаратылғандығын да жеткізген болатын. Яғни қандай бір жағдаймен ауырып қалған жағдайда, немесе ауырмаудың алдын алу мақсатында оның да дәрісі бар екендігін бұл хадисте жеткізіп отыр. Өңірімізде індеттің таралуы күннен күнге артып барады. Осы орайда облысымыздағы мешіттерде карантиндік шаралар қатаңдатылды. Сонымен қатар ислами жөн-жоралғыларды өткізуде сақтық шараларын сақтаған ләзім. Шариғи тұрғыдан кейбір нәрселер бар, кейінге қалдыруға болады. Кейбір нәрселер бар, кейінге қалдыруға болмайды. Оны да біз жеткізіп жатырмыз. Мәселен, өмірден адам өткен кезде жаназасын шығармай оны күттіруге болмайды. Яғни жаназасын міндетті түрде шығарып, тез арада апарып қоюымыз қажет. Ол кезек күттірмейтін мәселе. Бірақ оның өзіне жаназаға барған кезде сақтық шараларын орындай отырып, яғни бет пердемізді киіп, ара қашықтығымызды сақтап, жама келсе сол имаммен ең ет жақын деген ағайындары болып, өмірден тиісті міндетімізді орындап шығарсақ жеткілікті деп жатырмыз. Сонымен қатар имам жаназа шығарғаннан кейін орындалатын садақаларға да тоқталды. Имамның сөзінше, өмірден өткен адамның артынан берілетін астың орнына жағдайы нашар отбасыларға садақа беруге болады. Жетісін, қарқын үшін бұрынғыдай адамдарды топырлатып, қаншама адамның кіріп шығуына жол бермеуіміз керек ағайын. Және сол баратын ағайындар да телефонмен соғып, көңілін айтып, өзінің осындай індетке байланысты келмейтіндігін жеткізсе, сол қайғы шеккен үйлерде қазір түсіністікпен қарап, оған рахметін айтып жатқанын да көріп жатырмыз. Біз бұл уақытша іс екендігін білеміз, барлығы да уақытша сынақ, бірақ дегенмен де адамның өмірін аман алып қалу ол өте маңызды екендігін түсінуіміз керек. Брифинг барысында имам індеттің күшеюіне байланысты ұжымдық намазға уақытша шектеу қойылғанын айтты. Жұма намазы жамағатпен оқылатын намаздар уақытша оқылмайды. Былтыр мешіттеріміз түбегейлі жабық болған уақытта болды. Кейін ауру сәл сейілген кезде мешіттеріміз қайта ашылды. Осылай деген Алтынбек Ұтысханұлы жұртшылықты сабырға шақырып, сынақтан барлығымыз жұдырықтай жұмылып өтуге шақырды. Ал қазіргі таңда өздеріңіз көріп отырсыздар, айналаңыздың барлығы көп адамдар ауырып бәлінсе толынып жатыр. Сол сияқты өмірден өтіп жатқан адамдар да жетерлік. Міне осыны көріп отырып, біз қалай қаулыға құлақ аспаймыз. Яғни бір адамның ауырып келіп, қаншама адамды ауыртқаны бізге керек па? Енді кейбіреулер бізге сұрақ қойып жатады, неге базарлар ашық, неге анау ашық, неге мынау ашық? Әрбір жер өзінің тиісті жауабын береді. Әрбір жерге қарап бұл ашылып отыр деп ойлаймыз. Яғни біз мысалы азық-түліксіз, ішіп жемсіз өмір сүру мүмкін емес. Оны да білуіміз керек. Ал сіз намазыңыздың орнына үйде намаз оқып алуға мүмкіншілік бар. Еске салсақ, жұмыс күндері намазды маскалық режимде сақтай отырып, мешіттерде жеке оқуға рұқсат. Ал сенбі, жексенбі күндері мешіт жабық болады. Ахан Иғлам, Нұрсұлтан Жексенбай, жаңалық қызметі.